Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурд аударма қызметінде Айткүл Садықова. Алдымен аңдатпа. Оңай олжаға кенелем деп алаяқ қалданды. Облыс орталығында қаржы пирамидасын құрған әйелге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Түркістанға саяхат, сарардагерлері киелі орындарға зиярат етіп келді. Қорқыт Баба кубогіне арналған халықаралық турнирде алматылық ардагерлер қарсылас шақ келтірмеді. Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда. Бүгін еліміздің барлық аймағында бақылау қадағылау органдарының бизнес қауымдастық алдында бірыңғай есеп беру күні өтті. Мақсат мемлекеттік бақылау және қадағылау жөніндегі заңнама талаптарын бұзудың алдын алу және кәсіпкерлердің құқықтық сауаттылығын жақсарту. Бірыңғай есеп беру күні облыс әкімінің орынбасары Мұрат Имандосовтың төрағалығымен болды. Жиында бақылау қадағалау органдарының басшылары өткен 9 айда атқарған жұмыстары бойынша есеп берді. Мәселен, мемлекеттік кірістер департаменті жыл басынан бері 182 салықтық тексеру жүргізген. Нәтижесінде тұтынушыға чек бермей табысын жасырған кәсіп иелері анықталды. Ағымдағы жылы салықтық тексеру нәтижесімен жалпы біз 16 миллиард 367 миллион теңге қосымша бюджетке салықтық есептедік. Салықтық тексерулердің басым көпшілігі неден осындай қателіктерге жол беріледі? Ол басым көпшілігі жалған кәсіпкерлік белгілері бар. Фирмы Однодневки дейміз, сондай кәсіпорындардан осы мемлекеттік сатып алу шеңбері аясында көбінесе жаңағыдай солардан құжат сатып аламыз. Яғни тауар жоқ, істеген жұмысы жоқ, бірақ құжат сатып алып, соның жаңа шығыстарын көбейтуге апарады. Соның салдарынан 75% қателіктер соның салдарынан болып отыр. Сонымен қатар, өрт қауіпсіздігін сақтамай төтенше жағдайлардың орын алуына жол берген кәсіпкерлер де бар. Мәселен, облыста жыл басынан бері 393 өрт оқиғасы тіркелсе, оның 22-сі кәсіпкерлік нысандарда болған. Төтенше жағдайлар департаментінің басшысы бұл ретте қауіпсіздік шараларын қатаң сақтау керектігін ескертті. Ал тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің мамандары 2824 өнімге санитарлық-эпидемиологиялық сараптама жүргізген. Алынған өнімдердің 349 үлгісі техникалық регламент талаптарына сай болмай шықты. Жұмыс беруші мен кәсіпорын аумағында темекі шегуге тыйым салу жөнінде 2080 меморандумға қол қойылды. Қызылорда қаласының білім нысандары, мектепке дейінгі нысандары мен білім басқармасы және жергілікті атқарушы орган білім беру ұйымдарының асхана нысандарын жалға алушыларды жұқпалы және жұқпалы емес аурулардың алдын алу, қанағаттанарлық санитариялық гигиеналық жағдайларды қалыптастыру мақсатында меморандумдармен әзірленіп 162-сіне қол қойылды. Мемлекет басшысының жолдауындағы басым бағыттар халыққа жете түсіндірілуі тиіс. Бұл туралы Нұр Отан партиясы облыстық филиалы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесінің кезекті отырысында айтылды. Кеңес мүшелері облыстық ішкі саясат басқармасы мен рухани жаңғыру орталығының есебін тыңдап, қоғамға ортақ мәселелер туралы ой бөлісті. Бүгінгі күннің басты проблемаларының бірі өзінің емес, өзгенің есебінен күн көру секілді теріс әрекет. Оның бір дәлелі былтырғы жылдың дәл осы кезеңімен салыстырғанда биыл ажырасу 45% артып отыр. Кірісін жасырып, мемлекеттен көмек алу мақсатында жеке кәсіпкерліктерді жабу да көбеюде. Мемлекет басшысы өз жолдауында әлеуметтік қолдау үшін мұқтаждарға жасалуы тиіс деген болатын. Десек те, еліміз бойынша 74 мың отбасы атаулы әлеуметтік көмекті заңсыз алып келген. Басқосуда осы мәселе жан-жақты талқыланып, оны шешудің жолдары қарастырылды. Жиында сондай-ақ рухани жаңғыру аясында атқарылған істер баяндалды. Жыл аяғына дейін өңірде ұлы өнертапқыштыққа алғашқы қадам атты жаңа идеялардың республикалық конкурсы өтеді. Кеңес мүшелері жолдаудан туындаған міндеттер мен стратегиялық жоспарларды іске асыруда белсенділік қажеттігін алға тартты. Тікелей эфирде жаңалықтар. Билер кеңесінің жұмысын жандандыра түсуіміз қажет. Ел арасындағы дау-дамайларды айқай шусыз шешіп, қос тарапты ымыраластыққа шақырған аға буынның тәжірибесі өңірлерде де өз жұмысын жемісін беріп келеді. Шиелі ауданында билер кеңесінің құрылғанына 5-ші ай, құрамына көптің сеніміне ие болған, елге сыйлы, сөзінде өзінде жұрт қадірлейтін жандар топтастырылған. Осы уақытқа дейін аудандағы билер кеңесінің қатысуымен 4 қылмыстық, 2 азаматтығы өз шешімін тауыпты. Бұл жолда араздасып, некесін бұздырмаққа ниеттенген ерлі-зайыпты билер кеңесіне жүгінді. Ақылдың кеніне айналған аға буын бар білгенін айту арқылы жас жұбайларды қайта жарастырып, шаңырақтың шайқалмауына себепші болды. Екі ерлі зайыпты дауы бастарынан асып, не істерін білмей, осы жерге келіп,
сол айтқан дауларын қайтып алып, бастарын қайтып қосатын болып отыр. Мен қуанып отырым, семья сақталып қалып отыр. Мұнан соң билер кеңесінің жұмысын ауылдарда да жандандыру мәселесі талқыланды. Аудан әкімі төрағалық еткен жиында облыс бойынша билер кеңесінің атқарған жұмысы баяндалып, ел ішіндегі татулықты сақтаудың маңыздылығы айтылды. Билер кеңесіне жүгінейік деген тараптар бар. Азаматтық істер бойынша, қылмыстық істер бойынша жәбірленушілер, сотталушылар бар. Солардың ішінде татуласып кетіп жатқандар бар. Билер кеңесінің қатысуыменен, медиациялық тәртіппенен ауданда 4 қылмыстық, 2 азаматтық іс өндірісі қысқартылды. Негізінен билер кеңесі ол біздің қазақтың балаларының салт-дәстүріне сәйкес, тәрбиесіне сәйкес өте өзінің септігін тигізіп жатыр деп айта аламыз толықтай. Себебі әрбір қазақ баласының өзінің тәрбиесінде бар, сана сезімінде бар, бұл үлкенді сыйлау деген. Дауласушы тараптарға өздерінің ақылын айтып, және осы дауласқан мәселенің қандай нәтижемен аяқталатындығын түсіндірген жағдайда, әрбір азамат осы мәселені түсіне отырып, сол жерде өздерінің дауларын бітімгершілікпен аяқтап, сол арғай сотқа дейін жеткізбеу мәселесі қолға алынып отыр. Жалпы облыста билер кеңесінің араласуымен 74 азаматтық іс өз шешімін тапса, 12 қылмыстық істе қос тарап бітімге келіпті. Бұл жұрттың тыныштығын бұзып, берекесін кетіретін, ағайынның арасына араздық туындататын істерде төрелігін танытатын төбе билердің рөлінің маңыздылығын аңғартса керек. Асқар Тәжиев, Алпамыс Әшірбек, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі ауданынан. Ауылына қарап азаматын таны деп бекер айтылмаса керек. Мәселен, Сырдария аудандағы Нағи Ілиясов ауылын көргендер таңдай қақпай кетпейді. Көпшілікке заманауи ауыл атымен таныс алақандай елді мекенді гүлге оранған оазистерсің. Келесі бейнематериалымыз туған ауылының тұғырын биік етуге өзіндік үлесін қосып, елдің алғысын арқалаған еңбегері Абзал Ералиев туралы болмақ. Әлемнің қай түкпірінде жүрсе де әркімнің туған жеріне бүйрегі бұрып сырттай тілеулес болатыны жасырын емес. Ал енді шынайы ықыласпен ел жұртына туған ауылына қамқорлық таныту көптің қолынан келе бермейтін шаруа. Сыр өңірінің әлеуметтік экономикалық және рухани дамуына сүбелі үлес қосып жүрген азаматтың бірі Қазақстанның еңбегері Абзал Ералиев. Ол сөзден гөрі іске бейім нағыз еңбек адамы. Аймағымыздың ауыл шаруашылық саласының дамуына айрықша үлесін қосқан жерлесіміз бүгінде Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты. Десе де әр аптаның сенбі күндері ауылға келіп, диқандармен кездесіп тұрады. Осылайша шаруашылық тыныс тіршілігінің тамыр соғысын бақылап отырады. Жұмыс күндері әрине енді жұмыстамыз, енді мәжілістің жұмысы да енді қайнап жатқан жұмыс қой, бірақ дегенмен арасында уақыт тауып осындай демалыс күндері елдің мына әлеуметтік жағы бар орталықтың енді көгалдандыру жағы, абаттандыру жұмыстарына енді көңіл бөлеміз. Басқа да енді мына шаруашылықтың жұмыстары да әрине назар салып отырамыз. Мағжан Екас серіктестігі биыл 5200 гектар жерге сыр салысының 4 түрін еккен. Қырманда қызу тірлік. Диқандар қамбаны толтырып, гектарынан 70 центнерден өнім алмақ ниетте. Сырдың ақ маржанын жинауға арналған техникалар да науқанға сақадай сай. 300 мың центнер астық түсіреміз деп отырмыз. Күріш жаман емес. Орта өнім 61 центнердің үстінде өнім келе жатыр. Ауа райы бұзылмай, жауын шашынға қалдырмай, қазанның 5-ін дейін жинап аламыз деген жоспарымыз бар. Бұл тірлігі өрге басқан ажарлы ауылдың түнгі көрінісі. Кеш түсте тұрғындар орталық алаңға жиналады. Әжелер шырқап ән салады, жастар жағы би билеп көңілді кеш ұйымдастырады. Халықтың демалуына жақсы жағдайлар жасалған. Жаздың күні мына гүлге көмкерілген жерлермен, субұрқақтың жағасында немерелерімізбен күнде қыдырамыз. Мына жастардың бәрі, балалардың бәрі осы жерде. Нағи Ілиясов ауылы аймағымыздағы ең көрікті елді мекен. Мұнда мектеп, әкімдік, мәдениет үйі, спорттық нысандар жаңаша архитектураның үлгісімен салынған. Сәулеті сәнді, келбеті келісті әсем ғимараттар көз тартады. Бұл туған жерді түлетудегі еселі жұмыстардың бір парасы. Еламан Жаматов, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Сырдария ауданынан. Облыс орталығында қаржы пирамидасын құрып, 350-ге жуық азаматтың ақшасын заңсыз иемденген әйел құрықталды. Күдікті WhatsApp мессенджер арқылы Айлуна Gold деген атаумен бірнеше топ ашып, қысқа мерзімде ақша салып қомақты қаржы табуға болатыны туралы жарнама таратқан.
Жарнамада бар жоғы 5-8 күн аралығында салған ақшалардың үстінен 60% үстеме қалып отыратын айтылған. Сөйтіп 2 айдың ішінде оңай олжыдан дәмелі 345 азамат 534 миллион теңгеден астам қаржыны бәзбіреудің электрондық төлем жүйесінен және банкомат картасына аударып жіберген. Аталған факты бойынша қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. Осы орайда облыстық прокуратура оңай жолмен олжа табамын деп алаяқтардың құрығына түсіп қалмауға шақырады. Облыстық қылмыстық істер жөндегі мамандандырылған ауданаралық сотында ағасын өлтірген азаматқа қатысты қылмыстық іс қаралды. Ағайындылар бірге ішімдік ішіп, соның салдарынан арада ерегіс пайда болған. Жәбірленуші ашу үстінде асқына пышағын алып, сотталушының иық тұсын жаралаған. Сол сәтте сотталушы ағасының қолындағы пышақты жұлып алып, оны ұрып-соғып, кеуде тұсынан бірнеше мәрте теуіп, оқиға болған жерден кетіп қалады. Жәбірленуші оқиға орнында көз жұмады. Облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының үкімімен сотталушы кінәлі деп танылып, 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Жазасын қылмыстық атқару жүйесінің орташа қауіпсіз мекемелерінде өтеу белгіленді. Шығарылымды жалғастырамыз. Білім саласында еселі еңбек етіп, шәкірттеріне сапалы білім, саналы тәрбие берген ұстаз Гүлнар Егенбаева атындағы биология пәнінен қалалық олимпиада мәресіне жетті. Қаладағы нөмірі 176-шы орта мектепте өткен білім бәйгесінде 8 бен 10-шы сынып аралығындағы оқушылар бақ сынасты. Аталмыш олимпиаданы ұйымдастырудағы мақсат оқушылардың биология пәніне деген қызығушылығын арттыру. 14 мектептің оқушылары қатысқан білім бәсекесі 2 кезеңнен тұрды. Бірінші тур теориялық бағытта жүргізілсе, екіншісінде оқушылар практикалық жұмыспен шұғылданды. Олимпиаданың негізгі мақсаты дарынды оқушыларды қолдау үшін жағдай жасау, оқушылардың арасында ғылым мен білімді кеңінен тарату. Теориялық кезеңде біздің оқушыларымыз тест жұмыстарын орындайды, ал практикалық жұмыста берілген тапсырмалар бойынша 5 тапсырма беріледі, сол тапсырмаларды орындап шығады. Гүлнар Ыдырыс қызы 35 жыл педагогика саласында білімді ұрпақ тәрбиелеп, шәкірттері мен ұжымның құрметіне бөленген ұлағатты ұстаз. Бойында ізгілік пен қарапайымдылық сынды асыл қасиеттер үйлесім тапқан жанның еңбек жолы бүгінде көпке үлгі. Оқушыларға биология пәнінің қыр-сырын үйретіп, көптеген білім бәйгелеріне шәкірттер баптаған. Соның нәтижесі болар, бұл білім шаңырағының оқушылары биология пәнінен республикалық, облыстық, қалалық олимпиадаларда топ жарып жүр. Солардың бірі Анель көп жасар. Егенбаева Гүлнар апайымыз бұл өмірде болмаса да ол біздің бәрібірде жүрегімізде қалатыны анық. Егенбаева Гүлнар апайымыз бұл биология пәні бойынша осы 76-шы орта мектебінің атын шығарған даңқты ұлы ұстаз. Осы биология пәні бойынша олимпиадада біз өзімізді, білімімізді шыңдап қана қоймай, үлкен жетістікке жететініміз анық. Гүлнар Егенбаева білім саласындағы өлшеусіз еңбегінің арқасында артына жарқын із қалдырды. Ол кісі тәрбиелеген ұрпақтар буыны аз емес. Олардың көбі еліміздің дамуына өз үлестерін қосып келеді. Сонысымен де ұстаздың есімі ел жадында мәңгі қалмақ. Еске алу кешіндегі естелік әңгімелер осыны аңғартқандай. Гүлнар апай өзінің еңбек жолында 35 жылын осы білім саласына арнай отырып, соның 18 жылы бірлестік жетекшісі қызметін атқарды. Оның ішінде мектеп тарихында соңғы 5 жылда 20 шақты оқушы алтын белгі бітірсе, сол алтын белгінің барлығын шығаруға Гүлнар апайдың еңбегі өте зор. Оның ішінде атап өтетін болсақ, медицина саласы бойынша оқушылардың білім алуына, мед академияларда оқушылардың оқуына апайдың үлкен ықпалы зор. Ұлағатты ұстаздың құрметіне арналған шара соңында білім бәсекесінде оза шапқандар марапатталды. 10-шы сынып оқушылар арасында бірінші орында нөмірі 176-шы орта мектеп оқушысы Анель Көпжасар иеленсе, 9-шы сынып бойынша нөмірі 143-шы орта мектеп оқушысы Әділет Қайырбеков қанжығалады. Ал 8-шы сыныптар арасында бірінші орында нөмірі 140-шы орта мектеп оқушысы Дина Әбдіраманова жеңіп алды. Гүлфайрус Пірмағамбетова, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Жаны құштар жалғанда жанымда дос өлеңім деп ғұмырға небетінде қаламды сергеткен ақын журналистер одағы сыйлығының лауреаты Бақтыбай Айнабеков 70 жаста. Жаңа Қорған ауданы Бесарық ауылының перзенті осы уақытқа дейін бірнеше кітап шығарып, ойлы өлеңдерімен оқырман қауымның жүрегінен жол тапты. Қанатты шабытына қуатты қаламы серік болған қаламгерге туған өлкесі лайықты құрмет көрсетті.
Аудандық кітапханада өткен жиынға ақынның замандастары мен үзенгілес достары, жақындары, қаламгерлер және жас оқырмандар қатысты. Емен жарқын басқосуда Бақтыбай Айнабековтың шығармашылығы туралы кеңінен қозғалды. Оқушылар ақын өлеңдерін жатқа айтты. Қаламгердің болмысын, дүниетанымын тантар, талғамды ой, танымдық естеліктер айтылды. Ақынның курстасы Файзолла Сахиев оның адамгершілігі мен досқа адалдығы туралы айта келе, мерейтой иесіне деген лебізін жыр жолымен өрнектеді. Бақтыбай дос, Құдай қалап, 70-тің желкесінен өлең өріп халқыңа еркеледің, өзің туған өлкеге оралғанда сағыныштың самалын ерте келдің, Мекке барып оқ өтедің парызыңды, мұсылманға белгілі қарызыңды, Алла жолы өзіңді адастырмай, тұлпарындай танытты шабысыңды. Өмірі ғибратқа толы тұлғаның еңбек жолы аудандық радио хабарын таратуды ұйымдастырушы болудан басталды. Онан кейін коммунизм жолы газетінің бөлім меңгерушісі болды. Бақтыбай Айнабекұлы Қазақстан компартиясы аудандық комитетінің нұсқаушысы, саяси ағарту кабинетінің меңгерушісі қызметтерін де абыроймен атқарды. Ақын 32 жасынан творчествалық қызметке бет бұрды. Лирикалық бағыттағы өлеңдер жазып, жинақтар шығара бастады. Ал 1981 жылы Алматы облыстық Жетісу газетінің бөлім меңгерушісі, Республикалық баспасөз комитетінің бөліміне жетекшілік етті. Республикалық телеарнада тілші, редактор, қоғамдық саяси бірлестіктің бас редакторы болды. Оның арманым менің, енші, балықшы бала, әңгелек, мәңгілік өмір еңбектері оқырманнан оң бағасын алған кітаптар қатарынан. Қай жерде болғанда да ол өзінің ұстанымы мықтылығына жасап, туырлықпенен кітабында да, өзінің шығармашылық жұмысында да сол неден ешқандай айнымаған ақын. Бірден өсі Жаңғырған ауданынан Алматы қаласындағы Алматы ақшамы редакциясында бар бас редактор болып, ол кезде де өзінің біздің осы қазаққа деген дарындықты ұлттық дамыта білді. Кейіннен діни тақырыпқа да өзінің шығармашылығы ауысты. Сол кезеңдерде де үлкен ұлағыма діни адамдармен де өзінің тайталасып, діни жылдың өзіміздің осы дәстүріміздің, діни дәстүріміздің де дұрыстығына қарай бағыт жасады. Бақтыбай Айнабековтың «Бір бүтін Құран, менің тағдырым, шәсім немесе жылан терісіне жазылған діни жылнама» атты кітаптарында ислам дінінің құндылықтары жайлы мазмұнды жазылған. Жастарды имандылыққа баулайтын еңбектер жазу бүгінде қаламгердің ұлықты ұстанымына айналып отыр. Жуырда ақын Яссауидің жерасты тіршілігіне байланысты жазылған «Сары кітап» атты екі томдығын жарыққа шығармақ. Екі әлемнің арасындағы байланысты тірлікте өмір сүріп жатқан жағдайым бар менің. Яссауидің жерастындағы тіршілігіне байланысты «Сары кітап» дейтін екі томдық кітабын жазып, оны дайындап қойып, баспаға дайындап келіп отырмын. Ана жаңағы Фарабидің юбилейінің қарсағында мынау әлем ғалымдарын дұрыс түсіндіретін, шынымен құдірет бар ма деген нәрсеге жауап беретін дүниелер келіп жатыр. Мен қазір бұрынғы творчествомызды шамалы итеріңкіреп қойып, мынау ілімі творчествомен оқыған жағдайым бар. Ақынның 70 жылдығы туған жерде ауқымды шаралармен сабақталды. Мәдениет үйінде өткен мерекелік шарада аудан әкімі мерейтой иесіне сый құрметін көрсетіп, игі тілегін білдірді. Әдебиет әлемінде кеңінен танылған ақын Бақтыбай ағамыздың «Арманым менің», «Енші», «Балықшы бала», «Мәңгілік өмір», «Әлмеректің оралуы», «Шүкіршілік» жыр жинақтары рухани мұраларымыздың қатарын толықтыра түсті. Өскелең ұрпақты имандылыққа тәрбиелеу жолында да тер төгіп келе жатқан Бақтыбай Қажы ағамыздың дін мемлекеттен бөлек пе, немесе жауапсыз хаттар, фальсафа Алланың аян ілімі, тағы да басқа бір топ шығармаларын оқын барқауын жүрегінен орын алды. Ақын болмысы жайлы әдемі әңгімелер мен жылы лебіздермен өрнектелген кеште жастар жыр жолдарын оқыды. Әсем ән мен әсерлі би мерейтой иесіне деген ықылас құрмет ауанын асқақтата түсті. Шолпан Исабекова, Ахан Алиев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан. Сыр ардагерлері тарихы терең Түркістанда болып, киелі орындарға зиярат етті. Бір топ қария Арыстанбаб, Қожахмет Яссауи кесенелеріне барып, бабалар рухына Құран бағыштады. Тілші бейне материалында толығырақ. Түркі тілдес халықтың рухани орталығы Түркістан әлемге әйгілі көне қалалардың бірі. Тарихи өңірге табан тіреген сыр ардагерлері алдымен
көне отырар жеріндегі сәулет өнер ескерткіші Арыстанбаб кесенесіне барды. Көне мазар сонда 12-ші ғасырда баба қабірінің үстіне салынған. Аңыз бойынша Арыстанбаб Мұхаммед пайғамбардың елшісі болған деседі. 33-ті негіздерін білген, қалыпты имандылыққа, адалдыққа, тазалыққа шақырған ағартушы мұсылман діннің сол кезеңде берік орнығына ұйытқы болған. Сыр бойылық ардагерлер киелі орынға зират жасап, баба рухына құран бағыштады. Арнайы ниет етіп, қадам басып өткен ағаларымыздың ниеттерін, құлшылықтарын алла өзінің қабыл етіп, мұраттарын асыл етіп, отбасыларына амандық, дендеріне саулық, дерттеріне шипа еткесін. Барша тілектерін бір алла өзінің нәсіп еткесін. Аллаһу акбар. Дұға тілеп, алдымызға қойған армандарымыздың орындауын тілеп жатыр үлкен ақсақалдар. Елге бейбітшілік, тыныштық тілеп жатыр. Бұның бәрі енді мынау әр саладан келген ардагерлердің құрамында бүкіл білім саласы, денсаулық саласы, ішкі істер саласы барлық саладан қамтыды. Қоғамдық ұйымдардың өкілдерін қамтыды. Сөйтіп 25-30 адамдай бүгін келдік ардагерлер. Тарихи деректер бойынша кесене бірнеше рет қайта салынып жаңартылған. Жуырда баба кесенесі қайта жаңғыртылыпты. Бұл нысанда дәлісхана, мешет, азан шақыратын бөлмелер бар. Арыстанбабты, Қожа Ахмет Яссауиді біздің қазақ халқының ең бір қасиетті сондай бір жері, қай жылдары өмір сүргені, қандай біздің жаға халыққа, жалпы мынау Әмір Темір әулетіне ықпалын, соның бәрін бізге жақсылап түсініп берді. Мұнан соң ардагерлер өңірдегі Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде болды. Ертеде мұсылмандардың зиярат ету орнына айналған көне ғимарат 7-ші ғасырда қаланыпты. Жазба деректерге сүйенсек, әйгілі Әмір Темір салдырған. Қожа Ахмет Яссауи 12-ші ғасырда туған ұлы ғұлама, әулие, ислам шайхысы. Жалпы мынау ислам әлемінде руханият тарауына үлкен үлесін қосқан кісілердің бірі болған. Ескерткіштің өзі екі қабаттан тұрады. Әмір Темір салдырған ескерткіштің ішіндегі ең үлкені, бірегейі 35 бөлмеден тұрады. Соның ішіндегі ең үлкен бөлмесі қазандық, және осы жерде қазан орналасқан, таяқ қазан. Таяқ қазан жалпы Әмір Темірдің сыйлығы, ол 14 ғасырдың өзінде 1396-шы салынған жәдігер, Қарнақ деген қалашықта құйылған. Жалпы таяқ қазанның салмағы 2 тонна, сыйымдылығы 3 тонналық қазан. Ол қазан жалпы су құюға ғана арналған символикалық қазан болған екен. Ағартушы діндар пайғамбар жастан асқан соң жер астында өмір сүрген екен. Хикметтер жазған, имандылық бағытында жазбалар қалдырған. Арыстанбаб кесенесінде мен біраздан бері келген жоқ едім. Өзім 10 жылда келіп тұрған. Біраз өзгерістер болыпты, біраз құрылыстар салыныпты, үлкен мешіт салыныпты. Оны көзімізбен көрдік. Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың кесенесіне келіп, осы жерде біраз ерді көрдік. Түркістан бұл бағыздан руханияттың, мәдениеттің ордасы. Ал баба рухына тағзым етіп оларды кие тұту ұлтымыздың қанына сіңген қасиет. Киелі шаһарға саяхаттаған ардагерлер осылайша парыздарын өтеп қайтты. Еламан Жаматов, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Түркістан облысынан. Аймақтың күштік құрылымдары мен құқық қорғаушылары шағын футболдан Қызылорда гарнизоны бастығының жүлдесін сарапқа салды. Алатоп бәсекесінде әскерилер, кеденшілер, полицейлер мен төтеншеліктерден құралған 12 команда сынға түсті. Жеке құрамның спорттық бабын шыңдап, өзара әріптестік қарым-қатынасты нығайтуға бағытталған турнир алғаш рет ұйымдастырылды. Қызылорда гарнизонына қарасты әскери және құқық қорғау органдарынан 12 құрылым допты ұршықша иіретін жігіттерін жинақтап, командалары алаңда әдемі ойын өрнегін көрсете білді. Алдымен топтық кезеңнің ойындары өрбіп, үздік шыққандары плей-офф бәсекелерінде өзара мықтын анықтады. Жүлделі 3-ші орын үшін таласта, яғни 66-та 957 әскери бөлімі мен облыстық полиция департаменті командалары арасындағы тартыста барлаушылардың жолы болып, пенальти сериясында жеңіске жетті. Ал финалда жарыс жолында қарсылас шақ келтірмеген шекарашылар мен ұлттық ұлан сарбаздары жолықты. Бұл матчта бағы мен бабы қатар шапқан 55-47 әскери бөлімінің ұландары Қызылорда гарнизонының чемпионы деген атаққа ие болды. Бұл турнирдің мақсаты гарнизонда әскери қызметшілердің өзара қарым-қатынасы және де осы шағын футболды тегінде насихаттау. Бұл енді осы турнирді жыл сайынғы дәстүрлік турнир қып өткізуіміз деп мақсаттап отырмыз. Сыр өңірінде волейболдан ардагерлер арасында Қорқыт Баба кубогіне арналған халықаралық турнир болды. Қарттар күніне орай өткен тоспа-доп бәсекесіне елімізден қатар көршілес Ресей, Өзбекстан мемлекеттерінен барлығы 7 команда қатысты. Айта кету керек, ардагерлер арасындағы Қорқыт Баба кубогіне арналған халықаралық турнир еліміз бойынша тұңғыш рет өткізіліп отыр.
Дөбірлі додаға 55 жастан асқан ардагер спортшылар қатысып, салауат өмір салтын қалыптастырудың ерекше үлгісін көрсетті. Турнирдің ашылу салтанатына облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов қатысып, жарысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Қызылорда облысында Қорқыт атаның әлемдік деңгейде тануға байланысты көптеген шаралар атқарылуда. Өңіріміз үшін де, еліміз үшін де ең маңыздысы 2018 жылы 28 қарашада Маврикий Республикасында өткен ЮНЕСКО-ның 13-ші сессиясында Қорқыт ата рухани мұралары Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы ЮНЕСКО-ның ғаламдық материалдық емес мұралар тізіміне енгізілді. Ардагерлер жарыстың ережесі бойынша екі топқа бөлініп, өзара мықтыны анықтады. Топтан үздік шыққан командалар ақтық сынға жолдама алу үшін барын салды. Қызылорда әкімшіліктерге мың рахмет. Соншалық спортты дамытып, соншалық соған ұстауға бізге істеп бергеніне бізде қуаныш күшті. Алла разы болсын, әр уақытта біз сондай жарыстарға қатысып жүріп, ветеран біз қаншаға жасы келген спорт фанаттары соған қызығып, қатысып жүріп біз. Турнир там за кубок, там Куркут баба, мы знали, кто он такой. Бұл турнир Қорқыт бабаны еске алуға арналған. Біз Қорқыт бабаны жақсы білеміз, біздің ортақ бабамыз. Келесі жылы қайтадан келеміз деген ойдамыз, мұнан да күшті дайындалып келеміз. Қонақжайлықтарыңызға мың алғыс. Үш күнге созылған тартысты бәсекеде алматылық ардагерлер қарсылас шақ келтірмей, жеңіс тұғырынан көрінді. Ал Шымкент қаласынан келген команда екінші, қызылордалық ардагерлер үшінші орынға ие болды. Жарыс жеңімпаздары арнайы кубокпен және естелік сыйлықтармен марапатталды. Әкімдер Лұтаев, Алмат Меңдібаев, Тосқан Сәтбай, қызылорда телеарнасы. Кешкі шығарылым реті осындай, біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды қызылорда.tv.kz сайтымыздан көре аласыздар. Ал енді ертеңгі күнге арналған ауа райы болжаммен танысып болыңыздар. Ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын арайын. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшықты оқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерейтойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндізі 16, түнде 3 градус нөлден жоғары. Қазалда ауа температурасы күндіз 17, түнде 4 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күндіз 18, түнде 4 градус жылы көрсетеді. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 18, түнде 4 градус жылы болады. Жалағашта күндіз 19 градус жылы, түнде 5 градус нөлден жоғары. Сырдарияда күндіз 20, түнде 6 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз 22, түнде 8 градус жылы. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 22, түнде 9 градус жылы көрсетеді. Қызылордада сынап бағанасы күндіз 21, түнде 6 градус көрсетеді. Валюта бағамының демеушісі Арбат кешені. Доллары 387 теңге 63 тиын. Евро 423 теңге 49 тиын. Ресей рублі 6 теңге 2 тиын. Қытай юаня 54 теңге 40 тиын.